Бүгін Бельгия астанасы Брюссельде Грекияның жаңа премьер-министрі Алексис Ципрас Еурокомиссия басшысы Жан-Клод Юнкермен кездесті. Кездесуде Алексис Ципрас Еуроодақ елдерінен Грекияның сыртқы борышын мүлдем кешіруді емес, оның орнына қарыз шарттарын қайта қарап, былтыр алынған ескі облигацияларды жаңа құнды қағаздарға айырбастау жолымен төлеуді жеңілдетуді сұрады. Естеріңізге салайық, несие берушілер үштігі Афинаға қаржылай көмек ретінде 2010 жылдан бері шамамен 240 миллиард еуро бөлген еді. Қазір Грекия үкіметі Еуропамен жаңа келісімге келу үшін Грекияның премьер-министрі Алексис Ципрас пен қаржы министрі Янис Варуфакис еуропалық әріптестермен кездесіп жатыр. Ципрас одан кейін Франция президенті Франсуа Олландпен жүздеспек.